Бақыттың зырылдап дәу ұршығы, шалдықтырып тірліктің ауыр сыны. Шарбақты отыр қарт қарға, кемік тұмсық, оңып кеткен матадай қауырсыны. Ынтымаққа негіздеп күн көрісін, кінәлі ма ұзақ жол жүрген үшін? Қырқ-қырқ етіп жалғанға күледі тек, қайғырған жоқ бұлбұлдай гүлдер үшін. Кейіпін де байқатпай тіпті ашулы, өткереді басынан 3 ғасырды. Ұзақ өмір сүрудің жолын айтып шығармайды бұлар да тысқа сырды. Бағып көрсем біреуін торға қамап, ақыл емес алайда ол ғаламат. Жем беруге бір күні келмей қалып, мәңгі күтіп қалады-ау жолға қарап. Сондықтан да ол ойдың мәні бар ма? Одан бөлек бір жолы табыларды. Мен атамның ұқсатып жас кезіне, отыр әлі шарбақта кәрі қарға. Байқап қалдым, маңында шеткі ауланың, жастау қарға қасына кеп қонғанын, тұмсығына көтерген жауын құртты, тастай салды аузына қарт қарғаның. Үлгі болған қабылға сол ма түбі, қартаң қарға қарқ ете қалды ақырын. Ұзақ жаса, деді ме не деді екен, түсінбеймін мен әлі қарға тілін.